Алматы әкімшілігінің делегациясы Ригада өтіп жатқан Латвия-Қазақстан бизнес-форумына қатысып қайтты. Басқосу іскер ортаның үлкен қызығушылығын туғызған. Шараға 70-тен аса компанияның өкілі қатысты. Бизнес-форумға Латвия мен Қазақстанның беделді компаниялары, танымал кәсіпорындар қатысты. Тараптар сауда-экономикалық байланысты дамытуға мүдделі. Тек өткен жылдың өзінде екі ел арасындағы тауар айналымы шамамен 100 миллион ақш долларын құраған. Қазір Латвияда қазақстандық капиталмен 200-ге жуық. Ал біздің елде Латвияның 50-ден аса кәсіпорны жүйелі жұмыс жүргізіп отыр. Казахстан перспективная страна. Казахстан болашағы кемел ел. Сіздерде латвиялық тауарлардың аз екенін білемін. Бұл ретте осы мүмкіндікті кәсіпкерлер мейлінше пайдалануы тиіс. Бұл жиынға көлік, тоқма өнеркәсібі, IT-технология, Елгава машина құрау зауыты, Вентспилс теңіз айлағының өкілдерімен, металл құрылымдары және қаптайтын материалдармен айналысатын мамандар келді. Бұл күндері Рига мен Алматы қалалары арасында мызғымас достық орнаған. Осыдан 20 жыл бұрын екі қала арасында сауда экономика және ғылыми техникалық ынтымақтастық жөніндегі келісім жасалғаны белгілі. 2016 жылмен салыстырғанда қос қаланың әріптестігі 10%-ға өскен. Бұл жақсы көрсеткіш. Аймақаралық ынтымақтастық өз жемісін беріп отыр. Атап өткеніміздей, бізді тамақ өнеркәсібі қатты қызықтырып отыр. Осы сала бойынша бизнес жұмыс бастасақ дейміз. Ал фармацевтика саласы Алматы үшін өте маңызды. Сәуір айының соңында Рига мен Алматы арасында тікелей әуе қатынасы ашылады. Бұл екі ел арасындағы екі жақты қатынастарды жаңа белеске шығарары сөзсіз. Енді азаматтарымыз екі ел арасында тікелей ұшуға мүмкіндік алады. Осыған байланысты Қазақстанда еліміздің туристік көрмесі ұйымдастырылатын болады. Бірінші рейс аясында біз бизнес-форум өткізіп, Алматыға Рига мэрінің ресми делегациясын жіберуді жоспарлап отырмыз. Сәйкесінше Латвия Республикасының 100, Астана қаласының 20 жылдығына орай екі елдің арасында мерекелік әрі іскерлік іс-шаралар өткізілетін болады. Қазақстан Латвия үшін Орталық Азия аймағындағы экономикалық және стратегиялық сенімді серіктес. Бұған Рига әкімшілігінің Алматыға сапармен баруды жоспарлауы дәлел бола алады. Жансұлу Дүйсенәлі, Марина Петрова, Хабар 24, Латвия.